Улытау облысында Қазтрансгаз аймақ филиалының қызметкерлері үйді газға қосып беру үшін тұрғындардан ақша бопсалаған. Қаржы мониторинг агенттігінің ақпарынша Қабанбай Батыр кенті мен Талап ауылы ұзақ уақыт бойы көгілдір отын тарату желісінің жабдығына қосыла алмаған. Өйткені Қазтрансгаз аймақ Жезқазған филиалының басшысы мен бас маманы тұрғындардан 70 мыңнан 300 мың теңгеге дейін ақша сұрапты. Компания қызметкерлері бұл қаражатты тұрғын үйлер мен шаруашылық объектілерін газдандыру бойынша монтаждау жұмыстарының сапасын тексермей, кедергісіз қабылдау үшін талап еткен екен. 2023 жылғы қыркүйекте агенттік департаменті сотқа дейінгі тергеп-тексеруді бастады. Жүргізілген жұмыстың нәтижесінде қазіргі уақытта аталған елді мекендерді газдандыру мәселесі шешілді, тұрғындардың үйлеріне көгөтін жеткізілді.